Арнамызга жадан қосылған көрермендерімізге таң шуақты болсын дейміз. Тікелей эфирде Қайырлытаң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы бізге бүгін көптеген сала иелері қонаққа келіп отыр. Олай болса, студиямызға жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Нұрлыбек Абатов Арманұлы, Ақтөбе көлік прокуратурасының аға прокуроры. Қош келдіңіз. Қайырлытаң. Күйіңіз қалай? Шүкір. Қайырлытаң, бағдарлама тыңдармандары, жүргізушілер, сіздерге де бүгінгі сәтті күн тілеймін. Енді осы сәтті пайдалана отырып, мына осы тақырыпта қозғауға шақырғандар үшін алғысымды білдіремін өзім. Ал ең алдымен өзіңізбен танысайық, қазір қандай салада қызметтесіз, сол жайлы. Мен Ақтөбе көлік прокуратурасының аға прокуроры қызмет жасаймын. Енді өзіңізге белгілі, прокуратура Қазақстан Республикасы заңдылықтың қадағалаудың жоғарғы қадағалауды жүргізетін орган, сондықтан да осы қылмыспен күресте қоғамдық қауіпсіздік сақтауда осының барлығын біз қадағалау жүргіземіз. Тамаша, енді сауалымыздан бастайық. Енді айтып жатады ғой, қазіргі таңда ең бір өзекті мәселелердің бірі десек те болады митинг. Митинг, шеру, пикет, демонстрация ұғымдары нені білдіреді? Яғни және сол бейбіт жиналыстармен айырмашылығы қандай? Иә, сұрағыңыз орынды. Енді бұл сұрақты бастамас бұрын ең бірінші біз прокуратура өкілі ретінде заңнамалық негізін атап өтсем, ең бірінші осы 2020 жылдың 25 мамырында Қазақстан Республикасының бейбіт жиналыстарды өткізу және ұйымдастыру туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Яғни осы заң бейбіт жиналыстарды өткізу мен ұйымдастыруды реттейді. Енді кезекте сұрағыңызға тікелей тоқталатын болсам, осы бейбіт жиналыстар деген ұғым, яғни біз жаңа айтып отырмыз ғой, пикет дедік, демонстрация дедік, шеру дедік, оның барлығы заңдық негізде жалпылама атағанда ол бейбіт жиналыстар деп атады. Ал енді оның өткізілу формасына, оның жүргізілуіне байланысты олар бірнеше формаға бөлінеді. Яғни айтқандай, әрбір форманың өзінің түсінігі бар. Яғни қарапайым демонстрацияны алатын болсақ, кейде қандай да болмасы қоғамдық жайттарға, мемлекеттік және де адамдардың, ұйымдардың белгілі бір шешімдеріне, бір әрекеттеріне қатысты өзінің ашық, яғни Қазақстан Республикасының азаматтарының немесе азаматтар тобының осы әрекеттеріне жариялы түрде ашық білдіруі. Яғни демонстрация ол көбінесе мына көлікпен жүру арқылы жүзеге асырады. Ал енді шеруге келетін болсақ, дәл сондай әрекеттер тек жаңағы жаяу жүргіншілермен ғана жүзеге асырады. Ал енді митингке келетін болсақ, митингте солай, ол митингтің тек ерекшелігі ол белгілі бір жерде, белгілі бір уақытта, яғни стадионда болмасын, тағы да басқа бір орындарда, қоғамдық орындарда осы оны митинг деп атады. Ал енді пикетке келетін болсақ, пикет ол жалғыз адамның, яғни біз айтып атады ғой, одиночный пикет деп. Яғни әкімдіктердің алдында болмасын, тағы да басқа саябақтарда болмасын, плакаттар ұстау арқылы өзінің наразылығын немесе ойын ашық, немесе талап қою арқылы, немесе онсыз да жүзеге асыру осы бейбіт жиналыстар деп аталады. Иә, сауалымызды әрі қарай жалғастырсақ, енді өзіңіз осы бейбіт шерулер туралы айттыңыз. Сонымен қатар оның формаларына тоқталып кеттіңіз. Енді осы тұста тағы бір сұрақ туындайды. Негізінен оны ұйымдастыратындар кімдер? Кім өткізеді? Және қандай да бір заң тұрғысынан рұқсаттар қарастырылған ба? Дұрыс. Бұл сұраққа жауап бермес бұрын ең бірінші жаңағы айтып өткендей бейбіт жиналыстар дедік қой. Енді оны бейбіт жиналыстарды ұйымдастырушы бар, және оның қатысушы деген ұғым бар заңда. Яғни бейбіт жиналыстарды ұйымдастырушыға, яғни Қазақстан Республикасының кәмелетке толған азаматы, немесе азаматтар тобы, немесе тиісті түрде тіркелген заңды тұлға, Қазақстан осы бейбіт жиналыстарды өткізуге басшылық жасайтын, оны өткізуді ұйымдастыратын, оның қандай көлемде өтетінін, оның тақырыбын ұйымдастыратын адамды ол бейбіт жиналыстарды ұйымдастырушы деп атаймыз. Ал енді оған өзінің ерікті түрде қатысқан адамды, яғни осы бейбіт жиналысқа қатысушылар деп атаймыз. Ал енді кезекте бейбіт жиналыстарды жаңағы ұйымдастырудың Қазақстан Республикасының заңнамасында көзделген тәртібі бар. Бұрын бейбіт жиналыстарды ұйымдастыруға жаңа рұқсаттар алатын болса, қазіргі күні осы заң жобасы аясында ол хабарлама түрінде берілетін болады. Яғни митинг, пикет, тағы да басқа жаңағы жиналыстар ол жергілікті атқарушы органдарына өткізбестен бұрын 5 күн ішінде беріледі хабарлама. Егер осы жергілікті атқарушы хабарлама алғаннан кейін 3 жұмыс күннің ішінде оны қарайды, және егер осы жиналысты ұйымдастырушылардың пікірімен келіспеген жағдайда, мысалға уақыты, өтетін жері туралы, ол кезде оларға ұйымдастырушыға хабарлайды. Бұл жерде мысалға спорттық шара ұйымдастырылған, немесе келесі күнге ауыстыру туралы деген сияқты. Енді бұл егер жергілікті атқарушы органнан ондай жаңағы ұйымдастыру бөлігінде ешқандай
сұрақтар туындамаса, онда бейбіт жиналысты ұйымдастыра беру болады. А енді демонстрация мен шерудің оның өзіндік бір ерекшелігі бар. Оған заң жобасы, заңнама 10 күнді белгілейді. Егер 10 күннің ішінде жергілікті атқарушыға жаңа хабарлама береді. Егер 7 күн ішінде жергілікті атқарушы жауап бермеген жағдайда оны өткізе беруге болады. А енді бұның ерекшелігі не дейтін болса, демонстрация мен шерудің, яғни ол бойынша бұл шаралар басты күре жолдардың, яғни көшелерде бойында өтетін болғаннан кейін, бұл жерде көптеген көлік шектеулерінің, көлікті бүгі керек болады. Яғни жол қозғалысын ұйымдастыру қажеттігіне байланысты бұл 10 күннің ішінде жаңа қарастыруға жатады. Тамаша, ал енді осы жаңа хабарлайды деп жатырсыз ғой, осы бейбіт заңда, негізі заңда бейбіт митингілерді өткізу үшін не себепті хабарлама қарастырылған, хабарлама беру яғни? Сұрағыңыз өте орынды, көп жағдайда азаматтарымыз түсінбей жатады, не себептен хабарлауымыз керек, не себептен бұл қажет етеді, біз жергілікті атқарушы органдар, құқық қорғау органдары оған бір кедергі жасау үшін ба деген сияқты сұрақтар туындап жатады, алайда оны теріс пікір деп есептеймін, себебі қандай да бұл өздеріңізге белгілі бір қандай да болмасын митингілер, тағы да басқа қарсылықтар көптеген жағдайда бұзақылық әрекеттерімен жалғасып жатады. Оның қасында ең бірінші жаңағы түрлі жаңағы бір мемлекетті мүлікті бүлдіру, тағы да басқа мүліктерді бүлдіру деген сияқты әрекеттермен ұштасып жатады. Сондықтан да оның ең бірінші жаңағы Қазақстан Республикасының конституциясының бірінші бабында көзделгендей Қазақстан Республикасының ең басты қазынасы адам өмірі, құқықтары және бостандықтары болып табылады. Сондықтан да мемлекет осы бейбіт жиналыстарды өткізуге, оның жаңағы азаматтардың өрт қауіпсіздігін, жаңағы жол қауіпсіздігін немесе шұғыл медициналық көмекке қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында өзіне міндеттеме алады. Сондықтан да осы міндеттемені жүзеге асыру үшін осы хабарлама тәртібі қарастырылған. Яғни бұл жаңағы күндердің арасында жергілікті атқарушы органдарды осы өтетін жерінің орнын, оның жол қауіпсіздігін, тағы да басқа барлық қауіпсіздік шарасын қоғамдық ең бірінші тәртіпті қамтамасыз етеді. Бұл енді біздің басты міндет. Яғни бұл жерде тағы мен еске түсіп отыр, атақты атамыз Бауыржан Момышұлы деген. Ол енді осының сөзі бар, яғни тәртіпке бағынған ел құл болмайды дейді. Сондықтан да әрбір митингке болсын, тағы да басқа наразылық шарасына қатысқан азаматтар ең бірінші осыны ұғыну керек. Яғни ең бірінші жерде тәртіп болмай, заң үстемдік болмай, бұл ешқандай бейбіт шаралардың арты, яғни басқа да бір провокациялық жолдарға түсуі мүмкін. Сондықтан да бір әр азамат өзінің қоғамның мүшесі ретінде оны ұғыну керек деп есептеймін. Нұрлыбек мырза, өз сөзіңізде айтып кеттіңіз, енді міндетті түрде осындай бейбіт митингтер өткізу үшін жергілікті органдардан рұқсат алу керек, иә, хабарлама алу қажет. Енді сұрақ туындайды, егер өткізушілер митингті қандай да бір талаптарды орындамаса, оларға қандай шаралар қарастырылған? Дұрыс айтасыз. Егер жаңа айтып өттік қой, хабарлама беру тәртібі қарастырылған деп заңда, егер бұл талаптарды орындамаса немесе бұл тарапта орындаудан жаңағы шектен шығып кеткен жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде және қылмыстық кодексінде белгілі деңгейде жауапкершілік қарастырылған. Атап айтсақ, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 488-ші бабында осы бұндай әрекеттер үшін 15 тәулікке дейінгі қамаққа алу жазасы көзделген. Ал егер бұндай әрекеттер, яғни жаңа айтып өткендей қоғамдық мүліктерді өзге де мемлекеттің мүддесіне зиян келтіретін жағдайларға туында жаңа салдары сондай жағдайға келтіретін болса, қылмыстық кодекстің 400-ші бабында жауапкершілік көзделген, ол бойынша 50 тәулікке дейін қамаққа алу немесе 200 айлық есептік көрсеткіште айыппұл төлеу жазасы көзделген. Сондықтан да әрбір азамат осыны бірінші кезекте ұғыну қажет деп есептеймін. Енді жалпы қазіргі таңда осы біздің еліміз бен шетелде болатын митинг пен шерулердің айырмашылығы қандай? Енді жаңағындай айтып өткеніңіздей, енді әр жақта жағдай әртүрлі. Кейбір шерулер бейбіт түрде өтеді, кейбір шерулер негізгі жаңағы мемлекеттің тұтастығына қауіп төндіретін жағдайда өтеді. Алайда енді барлығының жаңағы енді шетелмен біз салыстыра алмаймыз. Енді шетелде де кейбір шетелде мемлекет көріп отырмыз ғой, енді көрші ел мемлекеттерде оның төңкерісінің арты қандай жағдайға жолығатын, енді бізде енді ондайға жол бермейді деп есептеймін. Сондықтан да әрбір азамат ұғыну керек, қандай да болмасын шерулер, тағы да басқа жаңағыдай жаңа айтқандай бейбіт шеруден асып кетсе, ол қан төгіске немесе жаңа мемлекеттің ыдырауына немесе жаңа қауіпсіздігіне
нуксан келтиргендигин угунган жөн деп эсептейм. Тамаша энди бүгүн 23-чи маусым мамлекеттик кызматчылар күндөп жатырбыз го энди. Сиздер де алар менен тикелей байланыста деп ойлойбуз. Энди ошол ретте сол барча жандарды мереке менен куттуктасаңыз. Мына ошол сайтты пайдаланып отуруп жана бүгүнкү күн энди прокуратура органдары, укук коргоо органдарына жатат. Алайда энди мамлекеттик кызматкер энди барлыгымыздын жанагы мамлекеттик өткөрүүнүн арнайы кызматы болуп саналабыз. Сондуктан да бүгүнкү күндө сайтты пайдаланып отуруп мына жергилікті атқарушы органдарын тағы да басқа департаменттер бар, оның барлықта қызметкерлерін, яғни жалпы Қазақстанның мемлекеттік қызметшілер күнімен құттықтағым келеді. Яғни олардың отбасыларына бақыт, денсаулық, жұмыстарына істеген мемлекетке деген осы жаңағы сәтті болып жемісті қызмет тілеймін. Нұрлыбек мырза, иә, өте керемет. Енді осылайынан бізге келіп студиямызға жақсы сұхбат беріп жатқаныңызға алғысымыз шексіз. Сізге де жұмыстарыңызда тек қана сәтті болсын дейміз, толағай табыстар тілейміз.